Балапанды да, дауысты да күзде санайды. Жартысы демалыспен өткен мерекелік апта ауыз түйіспен басталып, соңы саясиланып кетті. Қазір сайлау деген сөз күн тәртібіне шықты. Бізде бейсенбі күні жарияланған жолдауды талқылаймыз. Армысыздар, Атамекен бизнес арнасында брифті үйін бағдарламасы. Студияда Нуриддин Бидосов. Tokayev'tin kezekten tıs saylau ötküzü turalı ısınsınan giyin san saval tuğunday bastadı. Sebepi nauqandı osu küzde uyumdastıru bastaması köterildi. Yağni uaqıt tığız. Al sol aralıkta memleket başısı aytkan özgerister saylau zanglamasına engizlip ülgüreme. Tokayev'tin özü kay partiyadan ümitker retinde qatıspaq. Әріптесім Aray Sügürbay sarapşılar pikirin bilgen edi. Tokayev eşbir partiya müşeliginde emes, bırak prezident kez kelgen memlekettik emes uyumdar atınan saylauğa tüse alatını mağızdı kujatta körsetilgen. Sonduktan sarapşılar bul bas qatıratın mesele emes deyip otur. Ne var bırak gün içinde jasalatın nersi o? Olu talqınanğan nersi, halıq biledi bärin. Onu kırgızette şişe salatın mesele. Osu menin oyumşa, osu sentyabrde kabuldanatın nersi. Енді мандат мерзіміне қатысты мемлекет басшылары 7 жылға сондай-ақ бір рет сайланатыны сөз болды. Сол аралықта ел басшылары өздерін көрсетіп, елдің әлеуметтік, экономикалық, саяси жағдайын шешіп үлгеретініне сенімді. Ал Тоқаев бұл жолға кезектен тыс сайлауда 7 жылға сайлана ма, әлде қазіргі қолданыстағы заң бойынша 5 жылға түсе ме деген сұрақ туындайды. Бұл мәселеге қатысты заңгерлер былай дейді. Parlamentka kırgızıp ısınsa, ben ısınıp oturum, kazanı özgürsü törde kaydı, onda 5 yılga özgürsü törde var, kazırgı saylau men. Ama sağlık 7 yılga desi, onda kaydısağa özgürsü törde gerek, dursun mes be, 7 yılga. Onda kayda, onda ısınsı ben, nege parlamentka kırgız, ikonuga gaya kaydısa boyunca, onun kukuğu var. Özgürsü törde kaydısa kırgızgenge, onda parlamentin koldansa, onda 7 yılga kettim mümkün. 5 yılga saylanadı var o. Қазір 5 жылға ғана құқын қалай ке бізде жазылып тұрсы ма? 5 жыл әлі өзгерістіп жоқ қой. Яғни президенттің бұл жолы неше жылға сайланатыны әзір белгісіз. Бірақ сайлау туралы заңға өзгерісті әпсетте енгізуге болады. Алайда заңгерлер Тоқаев 7 жылдық мандатты осы сайлаудан кейін енгізу мүмкін деп топшылайды. Тоқаевпен бірге әлден бәсекеге түсетіндер өздерін таныта бастады. Ол қатарда Әміржан Қосанов та бар. Ал партия ашқан Ертісбаев Тоқаевпен қатар додаға түспеймін деп отыр. Мен сайлауды қолдаймын, алдымен президенттік, одан кейін жарты жылдан кейін парламенттік сайлаудың болғаны өте дұрыс. Қабілетті партиялар бәсекеге түседі. Халық партиясы жақында осыған қатысты жиын өткізді. Негізі Тоқаевқа альтернатива жоқ деуге негіз бар. Ол расымен қаңтарда елді аман алып қалды. Қазір мемлекет басшысына қарсы жүрген дұрыс емес. Сондықтан кандидат ретінде сайлауға түспеймін. Ал келер жылы мәжіліс және мәслихат сайлауы өтеді. Соның негізінде депутаттардың жаңа құрамы жасақталады. Бұл парламент жұмысының тиімділігін арттыратына Тоқаев сенімді. Депутаттардың қатарына үкіметтің басына басқа да партиялардың өкілдері кіруі мүмкін. Сондай-ақ сот жүйесінде де өзгерістер болады. Онда да сайлау тәсілі енгізіледі. Нақтыласақ, сот алқасының төрағасы лауазымына үміткерді судьялар өздері таңдайды. Арай Сүгірбай, Азиз Саттиев, Атамекен бизнес арнасы. Келер жылы жаңа үкімет жасақталмақ. Әлихан Смаилов кабинетінің жұмысын сынаған президент жолдауында осылай деді. Әрине, заңға сәйкес мәжіліс депутаттарының сайлауынан кейін үкіметтің отставкаға кететіні түсінікті. Тек Тоқаев сол сайлаудың нәтижесінде парламентке өткен партиялардың өкілдері де министрлер кабинетіне кіруі мүмкін екенін айтты. Яғни, енді тек аманаттық шенеуніктер ғана емес, Ақжол, Халық партиясы, ауыл сияқты өзге де саяси ұйым мүшелері министр немесе вице-министр болуы әбден мүмкін. Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің жұмысын нақты кемшіліктерді атап-атап сынады. Жол құрылысындағы заңсыздықтарды реттеуді қадап тапсырған мемлекет басшысы осы саладағы өзекті мәселе битум тапшылығына ерекше тоқталды. Мұнайлы елде битумның тапшы болуы ұят деп, басқа саладағы былықтарды да тізбеледі. Жалпы ашығын айтуымыз керек. Үкіметтің жұмысында қайта-қайта олқылықтар болып жатыр. Біресе жанар-жағармай, біресе шекер жетіспейді. Осының бәрі үкіметтің нақты шешім қабылдауға келгенде өте баяу қимылдап,
батыл қадам жасай алмауынан болып отыр. Мұндай жағдайға азаматтардың да көңілі толмайды. Әрине, бұл орынды. Үкіметтің жұмысына депутаттардың да көңілі толмайды. Әсіресе, өздерін оппозиция санайтын Ақжол партиясының өкілдері кадрларды жаңартатын кез келді деп отыр. Халықтың ішінде, елдің арасында кез келген министрлікті елді басқаратын азаматтар жетеді. Ол деген бір, мына өз байқасаңыз, бүгінгі әкімдер кімдер, бүгінгі министрлер кімдер. Сол осы бір 20 кісіден құралатын топ айналып әкім болып отырады, айналып министр болып отырады. Ол мына біздегі қазақ халқында ондай елді басқаратын, болмаса министрлікті басқаратын ол туған жоқ дегенге мен сенбеймін. Президент көп партиялы үкіметті құру мүмкін екенін айтқаны белгілі. Бұл сөз қазіргі мәжілістегі аз партия өкілдеріне үміт сыйлаған сияқты. Осы себептен мен өзімді қандай салаға жіберсе де жұмыс жасауға дайынмын, бірақ та мен жалпы бағытым қаржы саласында, мынау фискал саласында, мына қаржы министрлігі мысалыға, немесе басқа экономика саласында жұмыс жасауға болады, немесе әкім облысы болып. Ал Ақжолдық әріптесі көтер алмайтын шоқпарды белге байламау керек деген пікірде екен. Жеке басым мен жұлқын тұрған жоқпын, бір министрлікке бара қояйын деп. Депутат ретінде үкіметті сынау жақсы, алайда солардың орнында болуға аса құлшыныс жоқ сияқты. Қалай десек те, келер жылы парламент сайлауынан кейін үкімет қайта жасақталмақ. Тіпті сайлауға дейін де отставкаға кетіп қалуы әбде мүмкін. Өйткені президент айтылған сындарды нәтиже шықпаса, кадрлық ауыс-түйіс мәселесін қараймын деп ескерту жасады. Бақтыр Әлбай, Азиз Садиев, Атамекен Бизнес. Бұл жолғы жолдаудан әркім әр нәрсе күтті. Әлеуметтік мәселелер шешілсе, елдің әл-ауқаты артса деген тілек басым болды, әдеттегідей. Әйелдердің зейнет жасының әлі де болса төмендейтіндігінен үміттілер көп. 2028 жылдан кейін жағдайдың қалай өзгеретіні белгісіз. Бірақ алдағы жыл бойы тұрақты бір жастың белгіленуін біраз жұрт құптап отыр. Жолдаудан кейін үкімет әлі де нақты қадам жасап, зейнет жасын 58-ге дейін төмендетер дейтіндерде баршылық. Өскемен тұрғыны Елена Поленцевада зейнет жасын күтіп жүрген жандардың бірі. Талай жыл еңбек еткен эколог маман әсіресе шығыстағы тұрғындар үшін зейнет жасы өте маңызды дейді. Семей полигонының зардабы әлі толық жойылған жоқ. Кезінде жасалған экологиялық апаттың зияны да талай адамға тиді. Сондықтан осы өңірде өмір сүретін әйелдерге қатысты бұл мәселе тағы қаралса деген ойда. Следующим шагом правительства. Үкіметтің келесі қадамы Семей ядролық полигон аумағында туған әйелдердің зейнет жасын төмендетуге қатысты жасалады деп ойлаймын. Бұл мәселені үкімет басындағылар міндетті түрде қарап, оң шешім шығаратынына сенем. Зейнетке шығу жасы 2018 жылдан бері жыл сайын 6 айға өсіп отырды. Әйелдер биылдан бастап 60,5 жаста зейнеткер атануы тиіс еді. Ел билігінің бұл жоспары 2027 жылы 63 жасқа жетіп, тоқтауы қажет болған. Үкіметтің бұл ісін құптамаған әйелдер былтырдан бері зейнетке шығу жасын төмендетуді талап етіп келеді. 61 лучше, чем 63. 61 жас әрине 63-ке қарағанда жақсы, бірақ бұған дейін айтылып жүрген 58 жас емес. Әйелдердің өтініші орындалмады. Жақындағына Қазақстан әйелдері қозғалысы зейнет жасы 58 жас болып бекітілсін деп митингке де шыққанын бәріңіз білесіздер. Қалай болғанда да бүгінгі жолдаудағы айтылғандардан кейін Қазақстанда әйелдердің зейнетке шығу жасы болашақта қайта қаралатыны белгілі. Бірақ үкімет өз дегенін істей ме, әлде әйелдер айтқанына көндіре ме? Ол жағын қазір дөп басып айту қиын. Шығыс Қазақстаннан Жан Болат Санез, Атамекен Бизнес арнасы. Зейнетақы көлемі артады. Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес 2025 жылға қарай оның көлемі орта есеппен 27%-ға көтерілуі тиіс. Ол үшін жүйені қайта жаңғырту жоспарланып отыр. Тарқатып айтсам, енді ең төменгі базалық төлем ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70%-ына теңестіріледі. Ал ең жоғарысын 120%-ға дейін жеткізу көзделген. Бүгінгі күні зейнетке деп жинаған ақшалай төлемнің орташа мөлшері 109156 теңгеге тең. Статистикаға сүйенсек, жыл басынан бері 2,247,000 адамға 1,7 триллион теңге берілген. Триллиондарды басқарып отырса да, банктер бизнесті несиелендіруге құлықсыз. Самұрық-Қазына қорының активтері ішінара жекешелендіріледі, ал бай бағландарға салық салынбақ. Президент жолдауында осындай экономикалық түйткілдерге де тоқталды. Бұл мәселелердің мәнісі мен маңызын әріптесім және Әбдібек бағамдап көрді.
Шағын және орта бизнес саласындағы ақша тапшылығы 42 миллиард доллардың төңірегінде. Ал триллиондаған қаржы қорын жинап алған банктер ликвидті соманы қайта нарыққа жіберіп, экономиканы несиелендіруге ынтасыз. Мемлекет басшысы бұл мәселені бұған дейін бірнеше рет көтерген болатын. Алайда тағы да тілге тиек еткеніне қарағанда, салаға жауапты ведомстволар мардымды іс тындырмаса керек. Ұлттық банк, қаржы нарығын реттеу агенттігі, үкімет нақты секторды тұрақты және қол жетімді кредитпен қамтамасыз ететін нақты шешімдер табуы тиіс. Ұлттық банк күрделі жағдайға икемделу керек, тапқырлық танытсын, шетелдің тәжірибелерін қарап, үздік мысалдарын алса да болады. Тәуелсіз сарапшылар президенттің ұлттық банкке берген тапсырмасын базалық ставкамен байланысты деп тәпсірледі. Ставка жоғары болып тұрғанда кредит те қымбаттайды. Сәйкесінше банктерге ақшаны несиеден гөрі репо операциялары арқылы табыс көзіне айналдырған тиімдірек. Енді ұлттық банк үшін бұлай тартса өгіз өліп, бұлай тартса арба сынадының кері келіп тұрғандай. Яғни ставканы түсірсе инфляция шарықтайды, түсірмесе экономика қаржыдан қағылады. Ұлттық банк үшін теңгерімділік саясатын жүргізу керек. Барынша осы жинақта қаражат өздерінің арасында тұрмай, ол миллиардтаған қаражаттарды бизнесті қаржыландыруға қарай бағыттау мәселесіне көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Ал енді мемлекет тарапынан мынау мысалға жасап жатқан бизнесті дамыту жол картасы программасы, жаңағы еңбегі бар, басқасы бар, ол жақтағы жіберіліп жатқан қаражаттардың бәрі менің ойымша банктер арқылы емес, арнайы қаржылық, мысалға микроқаржылық ұйымдар арқылы болсын, солай қаржыландырғандар дұрыс деп есептеймін. Мемлекет басшысы тоқталған тағы бір мәселе – бай бағландарға салық салу. Дәлірек айтқанда қымбат үйлер мен көлік сатып алатындарға алым енгізу. Бұл орта топ өкілдеріне қатысты болмайды. Сарапшылардың сөзінше бұл жүйе әділетті және шетелдерде кеңінен қолданылады. Пигуандық салық деп аталатын алымның мақсаты байлардың қалтасын қағу емес, тек экономикалық негізі жоқ шығындардың алдын алу. Байларға қиын болады деп ойламаймын. Ұшақ, көлікті, швейцариялық сағат, коттедждерді миллиондаған долларға сатып алатындар бар. Олардың банктегі операцияларын, шығындарын қарайды. Соның нәтижесі бойынша салық салудың нақты механизмдері жасалады. Президент жолдауындағы тағы бір жаңалық Самұрық қазына қорының активтерін ішін ара жекешелендіру, яғни халықтық IPO-ға шығаруды тапсырды. Мұның мәнісі қордың жұмысын ашық ету, ақшаны оңды-солды шашу, көлемді сыйақы тағайындау секілді ысыраптың алдын алу. Инвестициялық холдингтің акционерлері неғұрлым көп болса, соғұрлым қордың жұмысы нәтижелі болмақ. Жәнібек Абдыбек, Данияр Мөптекеев, Атамекен бизнес арнасы. Бай бол, тек халқыңа пайдаң тисін, әйтпесе елден бөлек үйің күйсін. Әйтеке биден асырып Тоқаев та бізде айталмаспыз. Жалпы жолдау жайлы айтар сөз көп ақ, тек эфир уақыты шектеулі. Сөзімді осы жерден түйіндеп, өздеріңізбен қоштасамын. Эфирде келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.